Бүгінгі біздің кездесуіміздің негізгі мақсаты тағы да кезекті рет осы істелген шаруамыздың сіздерге есебін берейік деп келдік. Одан кейінгі тағы қандай мәселені жылдың соңында жоспарлап, келесі көктемде біз іске асыруымыз керек. Соны жоспарлап арнайы келдік. Барлықтарыңызға келгендеріңіз үшін рахмет. Былай істейік. Мен қазір есептетемін. Осы ешкімнің қатысы жоқ оған. Мен сізге шешіп беремін. Инстаграм нелерден қарап отырамыз, әр шағын ауылдарға барып жүрсіз, жағдайларын шешіп жатасыз, рахмет. Енді біздің бір 20 үй, біздің картадан көрінеді, 20 үй. Әл-Фарабимен. Пешеходный переход жасау керек пе? Пешеходный переход жасап берсеңіздер, основной. Глобальный вопростар көп қой. Это ненормально, по-твоему? Жоқ, енді басқа мәселені сұрамаймыз ба мына жерде? Жоқ, Мен сиырды шешсін енді әкім. Көбі сиыр. Жеті көп проблема. Біз үйді салып тұрғаннан кейін енді көтеріп тастады сол колодецтерді. Ол өтірік айтпасам, столбтың үштің. Осы жуырда водоканалмен мына жерде демалыс болған. Мына жерде қышқыда солардың сиыры бар екен. Жаңағы айтқан мәселелеріміздің бәрін ескереміз. Шешетін мәселелерді қазір осы қыркүйектің сессияда егер қаржы толтырса шешуге тырысамыз. Жаңағы 80 флакон, канал қазу керек деген ондай тез арада шешетін мәселесін біз шешеміз. Ал қалған мәселені этап этаппен ақырындап қарастырамыз. Жарай ма? Келгендеріңізге рахмет. Осындай жиі сұрақтарыңызды қойып тұрыңыздар. Белсенді болыңыздар. Рахмет.